Алматы аграрлық колледжі, Абай даңғылы 8. Мен сенімен толықтай келісем, бірақ ол басында кішкентай ұрық болған мынандай. Ұрық. Содан мақта шыққан. Мақтадан жіп, жіптен мата, матадан міне костюм. Міне, мен саған костюм шығу тарихын айтып бердім. Бәсе, мына тарих демекші бар ғой. Мына Шыңғыс ханның 500-дей әйелі болған дейді ғой. Болған, иә, тарихта жазылып болған ол. Сонда ол өзі соғысқан ба? Оны білмеймін. Ол соғысқаннан бұрын тойы көп болған бәле сияқты ғой. Жоқ, енді 500 әйелдің өзі соғыс қой, айналайын. Еркек. Еркек. Есен аға, құлаңызға бір нәрсе айтайыншы. Саламатсыз ба? Мына сыпырғыш сізге. Біз кеткеннен кейін бір сыпырып алсаңыз болмайды. Мына жерде тұр жамаған ойын болайын деп тұр, ойлашы. Есен аға, бұдыш басталды. Ту, Сәуле, әдем бөк кетсің ғой? Қойыңызшы, әбіршіп тұрм. Әбіршіп тұрсың онда. Әдем есім бәне? Мен сақынан артында болам. Мұна кісіма біздің демеуші? Жоқ, мен сіздердің демеушілеріңіз емесім. Мен жай ғана сіздердің жолдарыңыз билеттерін ап бердім. Сосын жейтін тамақтарыңыз ап бердім. Сосын формаларыңыз ап бердім. Сосын ана жататын пәтерлеріңіз ап бердім. Демеушімін. Демеушімін. Ей, жігіттер, өтіп кетейш. Тез шығам нағашымның атынан. Сен ба тамада? Я тамады болып жүрге. Той есі қайда? Есен аға. Есен аға, мына тойларыңыз құтты болсын, екі жас бақытты болсын. Айтпашы, қандай той? Маусым ашар. Ондай да той бар ма? Не ғой, Есен аға көп алмайым, бірақ өлең ақшаны қалтама қыстыра бересіз ғой. Кеттік. Әйде! Жинадыңыз, халыққа тек күлкіні сыйладыңыз. Негізі халыққа ғой күлкілі ғой, екі сағат осылай тұрғаныңыз. Ал енді менің сізге тектілерім, орындасын арман тіле ойларыңыз. Ақын ұлың өлеңімен желдетеді, қалайша өз еліне құр кетеді. Осылай арнау айтқан жерлесің, мың теңге салсаң, енен кетеді, Ай, бәрі келді. Бәріміз жиналдық ба? Ондай болса, айналып кетейіндер. Осылай кең тұрақшы, жүрегің ұсылып бетті. Ондай болса, сахнада Абай даңғылы 8. Біз жалғастырамыз. Иненің көзінен өтейін деп тұрған жіптің айтқан сөзі. Суламаш, өзім кірем. Жайдарманда кейбір әзілдердің орындалуына қарағанда хабарлауы ұзағырақ болады. Аяғы мұзға тайып, құлап бара жатқан адамның айтқан сөзі. Ой! Жайдарманда тарих маусымы. Тарих деген сөздің түбіне келетін болсақ, ағайын, термині сұрастыру екен. Сұрастыра келе әңгіменің әңгімен шығып өсек болады.
Сондықтан мына Абай даңғылы 8-ді өсектеп жүріңіздер. Сіздердің арқаларыңызда тарихта қалып кетейік. Алматы аграрлық колледжі Абай даңғылы 8. Бұл біздің мекенжай.